Ланкестер қақтығыс басталған алғашқы күндері Алматы облысындағы бірқатар әскери бөлімдерге шабуылдамақ болған. Мұндағы мақсаттары ондағы қару мен оқтары және әскери техниканы емдену еді. Алайда айбынды әскерилер олардың бұл әрекетіне жол бермеген. Қуаныш Қанатұлы толырақ. Бұл Қапшағай қаласындағы 32-363 әскери бөлімнің қалашығы. Десантшылардың отбасы тұратын елді мекенде қазір бітімгершілер әскерінің бір тобы 24 сағат күзетіп тұр. Ал десантшылардың өздері Алматы қаласында тәртіп орнатуға жұмылдырылған. Елімізде болып жатқан жағдайға байланысты жолдастарымызды Алматы қаласына қорғауға ланкестермен күресуге алып кетті. Біз үйде уайымдап, дұға жасап, амандығын тілеп отырмыз. Аман есен келсе екен дейміз үйге. Талдықорғандағы десантшылардың әр күні қауіп қатерге толы. Қазір олар тек қала кіреберістеріне ғана емес, шаһар ішіндегі блок бекеттерде де тұр. Сондай-ақ маңызды нысандарды күзетеді. Төтенше жағдай орын алған кезде ланкестер әскери бөлімдерге де кіруге ұмтылды. Әрине олардың шабуылына біздің әскерлер тойтарыс беріп, олардың бетін қайтарып үлгерді. Талдықорғанда жағдай тұрақталып келеді. Десе де қауіптің бұлты сейілген жоқ. Шаһарда коменданттық режим кешкі 8-ден басталады. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.